Армысыздар агайын, Алау телеарнасында Көкете Собат хабарының кезекті саны. 21-ші ғасыр бұл ғылым мен білімнің ғасыры. Қазіргі таңда білімі мен ғылымы бар мемлекет қана әлемді билейді, биік-биік белестерді бағындыра алады. Қазір білімге ден қойып, ғылым жолына түскен жастар аз емес. Олар біздің Қостанай өңірінде де бар. Сондықтан осы бүгінгі біздің қонағымыз солардың бірі, жас ғалым, ел ертеңі Ахмет Бөтірсінов атындағы Қостанай өңірлік университетінің докторанты, кәсіподақ ұйымының төрағасы Рүстем Бейіш болып отыр. Рүстем, қош келіпсің. Өзіне жолдар алғашқы сауалым, жалпы мінекей жақында өзің білім мен ғылым аталымы бойынша алтын кітапқа енген екенсің. Оған қандай жобаңды ұсындың? Сол жайында әңгімемізді бастасақ. Жақын арада осы 2000 Қостанай облысы бойынша жылында бір рет Қостанайдың жетістікке жеткен жастарын 29 жасқа дейін өз жетістігіне жеткен жастарды алтын кітап егер атанады. Соның ішінде мен осы 2021 жылғы алтын кітаптың егер атандым. Білім және ғылым саласында мен негізгі сол саладан өзімнің құжаттарымда өзімнің жалпы бағымды сынап көргем. Осы алда қалып осы биыл соған жеңімпаз атандым. Оған енді көбінесе мен осы қазіргі таңға дейін жазып келген көптеген мақалаларым бар. Ол мақалалардың 6-7-і әлемдік журналдық газеттерге енген сол мақалаларымды ұсындым. Және де осы күнге шейін жеткен жетістіктерім, дипломдарым, Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің дипломы, оның алдында алған Қостанай облысы әкімінің дипломы, және де тағы да көптеген ғылыми жұмыстарға, ғылыми жарыстарға десем де болады, қатысқан дипломдарымды, жетістіктерімді беру арқылы және де өзімнің осы күнге шейін қазіргі таңда докторантуралық, магистратуралық статустан бәрін бағалай отыра биылғы жылдың алтын кітабына ендім. Түсінікті. Ал жалпы енді бүгінде ғылыммен айналысамын деген жастарға бізде барлық мүмкіндіктер жасалған деп айта аласың ба? Енді біздің еліміз өзі жалпы жас мемлекет қой, сондықтан қазіргі таңда осы уақытқа шейін мен бұның барлығын білген жоқпын. Осы ғылыммен, ғылым саласына тереңірек өзімді енгізгенге бастап ойлап отырсам, біздің елімізде негізгі барлық жағдай жасалған. Барлық жағдай жасалған, әрине кейбір шектеулер бар шығар, бірақ ол біздің жас мемлекетіміз үшін оның барлығы әлі болашақта ашылатын жолдар әлі жеткілікті. Бірақ 99%-ға өзімнің жеке пікірім бойынша барлық жағдай жасалған. Өйткені мен қазір жасап жатқан білім, ғылым, жасап жатқан ғылыми жұмыстар, оның барлығына көптеген қолдаулар өзімнің оқу орнымнан да, осы үкіметтен де, мемлекеттен де, министрліктен де барлығына қолдаулар болып жатыр, оны біз сезініп жатыр. Бір сөзбен айтқанда жасалған деп айтуға болады. Өйткені біздің еліміздің болашағы, ол білесіздер ғой, жастардың қолында. Жалындаған жастар әртүрлі бағытта еліміз үшін қызмет жасап жатыр. Соның ішінде ғылым саласында өзіміз өз басым ғылым жұмыс жасап жатырмын. Ешқандай қиындық жоқ, ешқандай кедергі жоқ. Керісінше мен ғылыммен айналысам, мен ғылымды қуам, осы ғылымның биік шыңына жетем деген жас азаматтар, азаматшалар болса, қазіргі таңда жағдай жасалған, болашақта әлі де жасалса, одан да жақсы болады деген өзімнің жеке пікірім. Түсінікті, Рүстем. Мен бұл сауалды қойған себебім мынандай бір мақала оқыған едім. Жалпы отандық ғылымның қазіргі деңгейі дейді, өркениет елдермен салыстырғанда әлдеқайда төмен деген мақала. Шынымен жалпы басқа елдермен салыстыра келе жас ғалым ретінде осы жағынан салыстырып көрдің бе? Шынымен осылай деуге келісесің бе өзің? Келіскенде бұның екі жағы бар. Оның енді салыстыратын мемлекеттерден көптеген мемлекеттер енді алдыға
жылжып кеткен ол түсінікті, оның ішінде біз жас ғалымдар оны тікелей білуіміз керек. Қай мемлекеттің білімі, қай мемлекеттің соның ішінде ғылымы қандай деңгейде екенін өте жақсы білеміз. Салыстырамыз оны, өзіміз неге салыстырамыз. Мысал үшін Жапония, Канада, көптеген мемлекеттерде оларда техникалық жағдай кезінде қатты дамып кеткен, оны да білеміз. Бірақ біздің еліміз оған бірақ қалысып келе жатқан жоқ. Оны басқа жағынан қарайтын болсақ, біздің мемлекетіміз биыл енді тәуелсіздікке 30 жыл болды. 30 жыл деген енді менің жасым 30-да, осы тәуелсіздіктің құрдасымын. Мен енді осы уақытқа шейін қандай жетістікке жеттім, біздің еліміз қалай дамып келе жатыр, біз де содан қалыспай дамып келе жатырмыз. Ол 30 жыл деген өте аз қазіргі таңда. Енді әрине, ана 100 жыл, 200 жыл бойы тәуелсіздігін алып дамып кеткен мемлекеттердің қасында біз енді әлі бізге жұмыс істеу керек, олармен салыстыра алмаймыз. Бірақ өте даму, өрлеу, жоғарылау біздің елімізде қатты сезіліп келе жатыр. Өйткені былай, бұрын мен сол жаңағы жазылған мақалалармен келісетін, мен де солай ойлайтын, көп мемлекеттеміз өте алыста қалып қалған шығар біздің ғылым деп. Бірақ мен қазір өзі соңғы 10 жылда осы басында осы ғылымға толықтай енгізген, осы күрделі түрде айналысып кеткеннен бері түсініп жатырмын, негізі біздің мемлекетте өте алыста қалмаған екен. Тағы да енді жалындаған жастар ғылыммен айналысып, ғылымды дамытып жатқан тағы да жастар көбейсе, біз кез келген мемлекетте осы ғылымнан негізі жетіп алып, олардан асып түспесе кем түспейміз деген ойдамын. Бірақ әрине ол үшін жасалатын жұмыс өте көп, өйткені біздің салалардың барлығы бірдей қарқынды дамып келе жатқан жоқ. Өзіңіз білесіз ғой, білім саласында түрлі жолдар бар, сол кедергі. Мысал үшін экология саласы дамып жатса, биология саласы дамып жатса, мүмкін басқа шаруашылық саласы артта қалатын ба? Егер осы дамыған мемлекеттердің қатарында, сол мемлекеттердің алдында болу үшін барлық сала бірдей даму керек. И барлық ғылым бірдей көтерілу керек. Сол кезде біздің еліміз әлем бойынша басты орындарда тұрады деп ойлаймын. Әрине, енді мынау Қазақстан Республикасындағы білім мен ғылымды дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасында білім мен ғылымның әлсіз тұстары, бұл ғылым, білім және өндірістің нашар байланыс деп көрсетілген. Жалпы өзің осы ғылыммен айналысып жүргеннен бері осыны жақсы сезіне алдың ба, әлде басқа шама бұл? Енді сіз 20-25 жылға арналған бағдарламаны мен білемін, жақсы білеміз. Оны біз оқып шықтық. Сіз енді өндіріске қатысты оны айтып жатсыз ғой. Жалпы мемлекетте кәсіпорындар, өндірістер, жалпы мемлекет даму үшін ол мемлекеттің өндірісі даму керек. Оның кәсіпорны, экономикалық жағдайы даму керек. Ал оның барлығы білім болмаса, ғылым болмаса ешқашан дамымайды. Сондықтан біздің қазір мемлекеттің жасалып жатқан 20-25 жылға арналған бағдарламасы тікелей осы өндіріске қатысты, ол өте жақсы бағдарлама, егер толығымен орындалатын болса. Егер бізде жаңағы техникалық білім дамып, техникалық ғылым дамыса, автоматты түрде сол техникаға қатысы бар өндірістер бірден дамиды, көтеріледі. Осы біздің жасалып жатқан өндірістер, жасалып жатқан кәсіпорындар, оның барлығы ол ғылымның дамығанының арқасында ғана дамып келе жатыр. Ғылым дамымаса, ол өндірістер ешқашан дамымайды. Бірақ енді ол енді ғана қолға алынып жатқан шара ғой. Сондықтан біздің мемлекетімізде 2020-2025 жылдарға арналған бағдарламаны сол үшін ойлап тауып жатыр. Егер ол бағдарламаға біз қол жеткізіп, ол бағдарлама бойынша 100% қызмет жасайтын болсақ, онда біздің өндірісіміз автоматты түрде көтеріледі, дамиды. Өйткені ол тікелей ғылымға қатысы бар. Оның ішінде де біздің енді Қазақстан жалпы барлық бөлігін айтпай-ақ қояйын, өздеріңізге белгілі ғой. Оның ішінде де біздің Қостанайымызда қазір өндіріс қалай керемет дамып жатыр. Машина жасау,
строй, құрылыс материалдарын жасау, оның барлығы тез арада заманауи түрде жасалып жатыр. Өздерің жақында ғана ашылған бізде КамАЗ өндіру зауыты ашылып жатыр. Оның барлығы жаңа технологиямен жасалып жатыр. Енді әрине бұрын жылына, мысалы үшін, бір 10 жылдар бұрын жылына 500 мың көлік өндірілетін болса, қазір мысалы үшін енді нақты несін білмейміз санын, бірақ 2000-3000 біздің қостанайымызда бір көлік жасалады. Яғни екі есе көбейді. Ол неге екі есе көбейді? Ол логикалық түрден қарасаң, ол ғылым дамыған, білім дамыған, техника барлығы дамыған, қазір көп жерде автоматтандырылған, оның барлығы осы біз айналысып жатқан ғылымның арқасы десем, мен артық айтқан емес. Әрине, дұрыс айтасың. Шынымен де үстем солай болып тұр. Енді осы жастарды жалпы ғылымға тартып, ғылымға деген қызығушылығын арттыру үшін не қажет деп ойлайсың бүгінгі күнде? Оларды қаржыландыру керек пе? Ғылыми әлеуетті дамыту керек пе? Және тағы басқаларын алып қарайтын болсақ, не қажет жас ғалымдарға? Өте дұрыс айттыңыз. Жақсы сұрақ. Жас ғалымдарға жалпы қаржыландыру қажет деген сөзді мен өз басым айта алмаймын, өйткені қаржыландыру жағынан вообще қиындық туған жоқ маған осы уақытқа дейін. Мен қаншама шетелдерге бардым, көптеген практикалық жұмыстар жасадым, көптеген шетелдің ғылыми журналдарына мақала жаздым, оның барлығы қазіргі күнде бәрі ақылы түрде жасалатын дүние ғой. Қаржыландыру жағынан ешқандай мәселе жоқ. Қаржыландыру болып жатыр. Өйткені біздің қаржыландыру жетпейді, әйтпесе ғылыммен айналысатын ем дейтін азаматтар болса, мен ол кісілермен дәлелдеп берерім. Яғни мемлекет қолдайды, иә, қаржыландыру жағынан. Мемлекет қолдап жатыр қаржыландыру. Бірақ басқа да мәселелер бар. Мен мысал үшін енді көпке топырақ шашпаймыз ғой. Жеке басымнан айтатын пікірім болса, менің ойымша кадр резервін көбейту керек. Жас ғалымдар, мысал үшін, жететін жетістігіне жетеді, сонымен жарты жолда тоқтайды. Ал ол кісілерді ары қарай сондай келешек ұрпаққа өзінің ғылымын көрсету үшін өте жақсы қызметтерге бірден орналастыру керек деп ойлаймын. Біз мемлекетімізде ондай қиыншылық бар. Мысал үшін, мен бакалаврды бітірдім, магистратураны бітірдім, докторантураны бітірдім, университетте оқимын, жұмыс жасаймын, сабақ беремін. Сабақ беремін, сонымен іште аудитория 15-20 балаға сабақ бересің, аудитория солай қалады, бітті тоқтайды. Сонымен өмірлік қызметің аяқталады. А кадрлық резервке, мысалы үшін, барлық Қазақстанды қамтитындай резервке, кадрға бізді орналастырса, онда жақсы болады, мысалы үшін. 17 облысымыз бар, 17 облыста барлығы мен сияқты экологиямен, биологиямен айналыспайды ол. Іштер осы уақытқа шейін тәжірибені бөлісу керек. Тек өзіңнің аудиторияңа ғана емес, жалпы Қазақстанымызға, елімізге әйтеуір бірде болмаса да бірде септігін тигізеді ол. Сондықтан кадрлық резервті біздің мемлекетіміз тағы да орысша айтқанда расширять етсе, біздің еліміз толығына кеңейтсе, және де әр ғылыммен айналып жатқан азаматтар мен азаматшаларды өздерінің бақылауында ұстаса, ол мәселе жақсы болады. Және де қазір заманауи 21-ші ғасырға байланысты цифрландыру мәселесі де бар. Әрине, оны да біздің азаматтар мен азаматшалар толық қамты деп айта алмаймын. Цифрландыру мәселесінде кеңінен дамыту керек. Цифрландыру мәселесіне көбірек көңіл бөлу керек. Сондай мәселелер. Қаржыландыру бар, қолдау бар, көмек бар, моральдық түрде қолдау бар, материалдық түрде қолдау бар. Енді сол соңында барлығын оқытып, білімге, адамның ішкі жан дүниесін білімге толтырып, енді кадрлық резервті дұрыстап тұрып, жүйелі түрде жасаса, мысал үшін, я болмаса, сен доктор атандың, автоматты түрде қызметің дайын тұратын болса,
тек қана өзінің оқыған мамандығының ұстазы емес, одан да биік көп жерлерде лекция оқитындай, мысалы үшін, басқа облысымыздың студенттеріне білім беретіндей жағдай болса, кадрлық резервті, оның барлығы жүйе ғой, жасалып қоятын жүйе болса, оны жақсы болар еді, өз ойым. Түсінікті. Жас маманға бүгінгі кадрлық резерв жетіспейді дейсіз ғой. Түсінікті. Әрине өзіңіздің пайымыз осындай болып отыр оған. Мен де келісемін, шынымен айтқанда бұл жағын дұрыс жолға қою керек секілді. Енді жалпы бізде осы біздің Қазақстанда қандай ғылым салалары аса қажет деп ойлайсыз және қандай салалар ерекше дамып келеді бүгінгі күнде? Жаңа енді өз сөзіме қарсы шығайын деп отырмын. Цифрлық ақпараттық білім сала енден дамып жатыр, оны білеміз. Оған себепші болып жатқан біздің қасымыздағы дамып келе жатқан елдерден қарап, біз де солармен бірге қалыспай дамып келе жатыр. Бірақ енді соны адам азаматтардың барлығы бірдей меңгеріп алса жақсы болады. Оған мына елімізде болған пандемияның да біраз септігі болды. Қазіргі түрде қашықтықтан жұмыс жасау, қашықтықтан қызмет жасау, оның барлығы дамып келе жатыр. Оған ешқандай менің нем жоқ, сұрағым жоқ. Біздің елімізге мен өзім ойымша техникалық білім саласын кеңінен дамыту керек сияқты өзімнің ойым. Себебі, мысал үшін, біз көптеген дүниелерді шетелден аламыз ғой енді. Оны мойындау керек, мысал үшін телефон, теледидар, компьютерлік құралдар, көптеген андай бейне бақылау нелері құралдары және де енді біздің осы Қостанайымызда, Шығыс Қазақстанда машина жасау оның барлығы енді қолға алынып келе жатыр ғой. Егер біздің елімізде техника саласы өте кеңінен дамитын болса, біздің экономикамызда бірден өседі. Мен оған сенімдімін. Сол менің ойымша техникалық білім саласына көбірек көңіл бөлу керек. Және де ауыл шаруашылығы саласына да. Оған да әрине көңіл бөлу керек. Біздің қазіргі таңда ауыл шаруашылығы саласы өзіміздің Қостанай облысымызда 100% дамып кеткен ғой, оны мойындау керек. Бірақ тағы да кішігірім ауылдар бар, оны білеміз. Сол ауыл шаруашылық саласына қазіргі заманауи цифрландыру саласын біріктіру керек, дамыту керек, технология саласын сол жерге қосу керек. Бір салаға бір саланы қосқан кезде одан үлкен мықты нәтиже шығады. Ол дамыған, ол біздің шетелде, Европа елдерінде, оның барлығында дәлелденген. Мысалы үшін, ауыл шаруашылығы тек ауыл шаруашылығымен ғана айналысып емес, қасында дамып келе жатқан цифрлық екеуін түбінде қосылатын болу керек. Оған экология саласы, биология саласы, жер қыртысы, технология саласы, ақпараттық барлығын сол жерге қосып, егер бүкіл сала бір уақытта дамитын болса, онда экономикамыз өте жоғары болады. Дамыған 30 елдің емес, керек болса 20 елдің қатарына кіруге болады. Сондай негізі өзімнің арманым бар, солар дамыса екен деген. Түсінікті. Әрине, енді мынау Рүстем, өзің жеке ғылыми жұмысына келетін болсақ, оның бүгінде осындай ғылыми жұмыстарға ден қойып, олардың жұмыстарды осындай атқару барысында, жазу барысында қиын түскен және жеңіл түскен жақтары болды ма? Ол қандай жақтары? Осыған тоқталып кетсең. Енді кез келген дүние ол оңай жасалмайды ғой. Оңай жасалатын болса, екінің бірі доктор я болмаса профессор болып отыратын еді. Оған алдымен адамның өзінің дайын болу керек. Мысал үшін 2008 жылы мектеп бітіріп, содан бакалаврға түсіп, магистратураға түсіп, докторантураға түсіп, 2021 жылы болып мен әлі оқып келедім. Әлі бір жыл ғана оқымай қалдым, ол кезде мен жаңа магистратураға дайындалдым. Оқыдым десем де болады. Пауза болған жоқ. 11 жыл мектепте оқысам, мінекей дәл сондай 12 жыл әлі мектепте оқып келдім. Енді Алла қаласа биылдан бастап енді қызмет жасайтын шығармын, себебі өмірі оқып келдім. Енді өзімнің
Осы докторлықта жазып жатқан ғылыми жұмысында өте көп кедергілер де болды, қиындықтар да болды. Оның барлығын жеңе білдік. Негізі менің тақырыбым Солтүстік Қазақстан облысының сирек кездесетін өсімдіктері. Адонис деп аталады. Ол енді адамның денсаулығына, жаман ауруларға тікелей септігін емін беретін біздің шөптер бар. Солтүстік Қазақстанда, Ақмола облысында, Қостанай облысында сол үш жерде ғана кездеседі. Мен сол жұмыстардың барлығын атқарып шықтық. Ғылыми жетекшім Сұлтанғазина Гүлнар және де тағы да жол көрсететін апайларымызбен, ағайларымызбен біраз жерді араладық. Әрине кедергілер болды. Оның кедергілері көбінесе сол шөптің тарихи маңыздылығын іздеген кезде болды енді. Оның басы осы Ресей елінде, Мәскеуде, Мәскеу мемлекеттік университетінде, Мәскеудің архив дейміз ғой, мұрағатының архивінде іздеп, сол жерден тауып, сол шөптердің жалпы тарихын зерттеп, Қостанайға алып келіп, сосын барып бізде ғылыми жұмыс басталды. Сонда енді қиындықтар болды, бірақ оның барлығын қазір толық 100% аяқтадық. Ғылыми жұмысты 3 жыл жазып бітірдік. Басқа да Екатеринбург, Кемерово, сол қалаларда болдық. Ақмола облысында, Солтүстік Қазақстан облысында дала жұмыстары барлығын жасадық. Кедергілердің барлығы енді жеке-жеке тоқталып айтпай қойын, бірақ енді ең басты қаржылай кедергі болған жоқ, қалғанының барлығы болды. Яғни оның бәрі де өзіне байланысты. Түсінікті, яғни қаржыландыру бар болғандықтан барлық жерге баруға да мүмкіндіктер туындап жатты дейсіз ғой. Әрине. Түсінікті. Дұрыс емес пе? Жақсы, қолдау болды. Енді алдағы жоспарлар қандай? Тағы осы жұмыс одан әрі жалғастыру ма? Қандай? Тағы да жоспарларым бар. Соған тоқталып өтсең. Енді Алла қаласа, енді мен жақын арада көптеген журналдар шықты деп айттым ғой. Журналдар шықты, жаңағы мақалалар шықты. Осы биыл ғана Ресей ғалымдарымен, ошақтағы біздің ұстазымызбен өзіміздің кітабымыз шықты. Ол кітаптың авторы ретінде мен өзім жазылдым. Сол кітаптар барлығын жасадық. Енді Алла қаласа осы білімді ары қарай осы университетте қалып қызмет жасап студенттерге өзіміздің өсіп келе жатқан жас ұрпаққа жеткізетін шығармыз. Егер мемлекеттен тағы да ұсыныста кадрлық резервтер түсіп жатса, ешқайсынан енді қайтпаймыз. Білімге толғанша толып алдық. Енді өзіміздің саламызды айтып жатқан. Енді сол білімді мемлекеттің болашағы үшін, мемлекеттің дамуы үшін соның барлығын болашақта ары қарай жалғастыруымыз керек. Елбасымыздың өзі бір сөзінде айтады ғой, еліміздің ертеңі ол жастардың қолында. Яғни егер жастарымыз алдыға талпынса, біздің еліміз автоматты түрде дамиды деп. Сол сияқты біздің еліміз дамуы үшін аянбай қызмет жасауымыз керек. Білгенімізді үйретіп, білмегенімізді үйренуіміз керек. Енді жоспар ешқандай жоқ, бірақ енді әлі осы саламен айналсам деген ойдамын. Түсінікті. Әрине, өз ойын жүзеге асын деймін, Рүстем, және де алдағы уақытта үлкен белестерді бағындыра бер. Құрметті көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Біздің бүгінгі онлайн байланысқа шыққан қонағымыз Байтұрсынов атындағы Қостанай өнерлік университетінің докторанты, кәсіподақ ұйымының төрағасы Рүстем Бейішев болды. Ал мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.